Балаларды қорғау күні қарсаңында бүлдіршіндер бәсекеге түсті. Мектепке дейінгі тәрбиеленуші өрендер өнерден де алшақ емес. Бірі мың бұралған беші болса, енді бірі ән шырқап көпшілік қауымды тәнті етті. 600-ге жуық балабақша арасында үздік танылған бүлдіршіндер бәсекесін әріптесім көріп қайтты. Қазіргі таңда өскелең ұрпақтың білімді, өнерге бейім болып өсу үшін біршама игі істер атқарылуда. Соның дәлелі бүлдіршіндердің шығармашылығын шыңдау мақсатында Айгөлек балалар байқауы басталған еді. Ал 3-ші мегаполисімізде 600-ге жуық бөбекжай балабақшасы бар. Мектепке дейінгі дамыту орталығының ұйымдастыруымен өткен іс-шараға үздік деп танылған 23 балабақша бүлдіршіндер бақ сынады. Бүгінгі таңда біздің Шымкент қаласында 600-ге жуық мектепке дейінгі балабақша бар. Сол балабақша арасында біздің кішкентай бүлдіршіндеріміздің өнерін тамашалау мақсатында біз Айгөлек балалар шығармашылық байқауын ұйымдастырудамыз. Өзі басында өз ережесіне сай, талабына сай балалардың өнерін тамашалау, ондағы балалардың жан-жақты шығармашылы екенін, және өнерпаз екенін, және тілдері өте тілі дамыған, және жан-жақты көңіл күйді осындай шығармашылық байқау ұйымдастырудамыз. Рухани жаңғыру аясында және балалардың жаңағы мәдени тұлғаға өзіміздің мысалы ата-бабамыздан қалған салт-дәстүрлерді ояту мақсатында ондағы мына қазіргі өздеріңіз көріп тамашалағандай керемет деген балауса өнер тобы және жаңағы өзіміздің қазақша салт-дәстүрлерін насихаттау барысында көптеген өзіміздің дәстүрлерді көрсетті. Енді бұл жердегі біздің енді мақсатымыз балаларды осылай дамыта отырып, шығармашылығын, ой өрісін арттыра отырып, біздің өнер керемет тұлға етінде тәрбиелеу. Енді бізде жаңа айттым ғой, 600-ге жуық балабақша бар. Соның ішінде іріктеу болды. Іріктеу мақсатында әр аудан бойынша іріктеуге бізге балабақшалар қатысып, соның ішінде жақсы деген жүлделі орынға 23 балабақша өтті. 23 балабақшаның есептесек 300-ден аса бала қазіргі таңда байқауға қатысуда. Енді қазіргі таңда бізде өзіміз жаңа біздің басшымыз жаңа Тарысбекұлы айтқандай дана бала жобасы бар. Ол жерде балалардың даналығын ояту, ой өрісін арттыру, тілдерін дамыту. Сонымен қатар әжелер ертегісі қазіргі таңда өте кең дамып келатыр. Сахна мәдениеті мен шығармашылық қабілеттерін шыңдауға мүмкіндік беретін байқаудың бәсі жоғары. Себебі көрермендер арасында ине шаншар орын болмады. Ал қорытынды кезеңге дейін сүрінбей келген номері 97-ші Ақмарал балабақшасының бүлдіршіндері көрермендердің көзайымына айналды. Себебі олардың дайындаған медуза бие көпшілікті таңдандырды. Ал киген киімдері көз тартады. Біз 17 мамыр күні Еңбекші ауданында ауданаралық іріктеу өтті Айгөлек фестивалінен. Одан 21 балабақша қатысып, 7 балабақша қалалық Айгөлек байқауына өттік. Бұға дейін республикаға қатысқанбыз, Балдәурен несіне жүлделі орындарға ие болғанбыз көптеген қалалыққа да біз дала бала жобасында жұмыс жасап келатырмыз. Бірінші осы фестивалді Айгөлек фестивалін ұйымдастырып атқан қалалық білім басқармасына алғысымыз шексіз. Қалалық білім басқармасының ішінде мектепке дейінгі даму орталығына ұйымдастыруда өте алғысымыз шексіз. Осындай байқаулар көптеп болып, балдарымыздың өнерлі бағалана берсе екен деген үміттеміз. Бізде биіміз, бүгінгі биіміз медуза биі, балалар қыздарымыз 18 қыз қатысуда. Қыздарымызға сәттілік тілейміз. Біз Шымкент қаласы 97-ші номерлі Ақмарал балабақшасынан келіп тұрмыз. Биге байқауға облыстық байқаудан іріктеліп өттік. Қыздарымыз биге өте несі бар, ынтасы жақсы. Эльмира Төлбасиевнаға, Гүлсім Рақбайқызына үлкен алғысымыз шексіз. Қарлығаш Есполқызына қыздарымызды үйсілай көтеріп, бәр нәрсеге қатыстырып жүргеніне. Қыздарымыздың ынтасы өте жақсы. Жылды беші беретін жылдыз апайымызға үлкен алғысымыз шексіз. Қызымды қолдаймын. Қызым биге қатысам десе би, дәрігер болмасе дәрігер, бәріне қолдаймын. Мың бұралған бишілер мен тілдерінен бал тамған өнерпаздардың жеңіске деген жігері бәсекенің көркін қыздарда. Себебі қорытынды кезеңнің ерекшелігі бүлдіршіндер әр жанрдың қорытындысы бойынша жекелей түрде де марапатталады. Міне бұл біздің балабақшамыздың қыздары бүгін қонақ кесе биіменен сахна төріне шығып отырмыз. Бұдан бір апта алдын іріктеу өтті. Іріктеуден міне 23 балабақша шығып отыр. Жалпы
бала бакшадан мына Шымкент қаласы мектепке дейінгі дамыту орталығы ұйымдастырып отырған барлық байқауларға біз бала бақшамыз қатысып, жақсы орындарға еге болып отырмыз. Бүгінгі байқаудан бас жүлде аламыз деген үміттеміз. 18 қызым қатысып отыр. Бұл байқаудың мақсаты біздің кішкентай бүлдіршіндеріміздің шығармашылығын, талантын көрсету және өзіміздің со балабақшамыздың жұмысын паш ету. Мектепке дейінгі дамыту орталығының жоспарына сай тек қана би емес, бұдан да бөлек шығармашылықтың сурет салу, жапсыру дегендей және ертегі айту, лаборатория жұмыстары бойынша жақын арада біз республикалық семинарға қатыстық. Ол жерде де біздің жұмыстарымызды көріп, жалпы республикадан келген әріптестеріміз риза болып қайтты. Айболетті қалаймын, сәттілікке балаймын, мерияқты бақшаға сәлемімді жолдаймын, топ жаңмасам байқауда келгенімнен не пайда, ата-анамның есімі Сұлтан мен Динара, жансаядай атым бар, нәзік гүлдей затым бар, шаржылаудай ән салам, топ жаруға қақым бар. Айта кетейік, Айгөлек балалар байқауы алдағы уақытта да жалғасын табады. Мұндай игі шара талантты өрендердің шығармашылығын шыңдап, үлкен сахнаға жол ашпақ. Бағдат Базарбай, Ағабек Қазанбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.